Қайырлы күн, достар! Бұл Көзөңгір айдары. Әдеттегідей мен Акыл Магданов. Мен бүгін сіздерге екі қызықты лайфхак көрсететін боламын. Қазір шақ көзірет, пока что лайк бас. Өзімізге қажетті сүйікті стикерімізді сурет қылып сақтау үшін заметкеге кіреміз. Достар, міндетті түрде бұл видеоға лайк басыңыздар. Және де стикерімізді таңдаймыз және стикердің үстін басып, төмендегі функция «Сохранить изображение», бұл фотоға сақталады. Телефонымызды қуат көзіне қойғанда қалай сөйлетеміз? Ол үшін командаға кіреміз, оптимизация, төменгі жақта зарядное устройство. Зарядкаға қойғанда сөйлейтін қылсақ болады немесе ажыратқан кезде сөйлейтін қылсақ болады. Далее басамыз, добавить действие, оське произнести деп жазамыз. Текстке өзіміздің қалаған текстімізді жазсақ болады. Тексеріп көрейік. Атырау уже старый. Өте керемет.